Транзиттік әлеуетті артыру біздің ел дағдарыс басталмай тұрып, осы бағытқа ден қойды. Қазақстан батыс пен шығыстың ортасында тұрғанын пайдаланып, Қытай мен Ұлыбританияны байланыстырды. Бүгін осы бағытта жүк пойызы жолға шықты. Екі алып ел арасында жүк тасымал Қазақстанға не беретін әріптесім Зайнұр Байжігіт анықтап көрді. Солай емес пе, Зайнұр? Дұрыс айтасыз, ғане. Бұл транзиттік табыстан бөлек Европаға шығар төте жол. Сонымен қатар, олар жүгін Қазақстан арқылы өткізгеннен кейін бізбен жақсы болуға мүдделі болады. Толығырақ алдағы топтамада. Қытай Ұлыбританиямен тікелей темір жол қатынасын бастады. Жүк пойызы Қазақстан, Ресей, Беларусь, Польша, Германия, Бельгия және Франция арқылы өтуі тиіс. Бұрын аспан асты елі қарт құрлыққа тауарын теңіз жолы арқылы тасымалдайтын. Ал ұзақ жолды еңсеру 45 тәулікке дейін созылатын. Енді жол жүрудің машақаты азайып, 12 мың шақырым жерге 18 күнде жетуге болады деп хабарлайды China Daily басылымы. Ал әлемдік нарықта мұнай бағасы мың құбылып тұр. Жылдың алғашқы күндері баррелі $58.18 дейін қымбаттаған бренд маркалы қара алтын бүгін қайта арзандады. Оның бағасы $3-ға түсіп, $55 төңірегінде бағаланды. Халықаралық сарапшылардың айтуынша, бұл былтырғы 27 желтоқсаннан бергі ең нашар көрсеткіш. Бұл ретте Ливияда Аш-Шарара кен орны іске қосылып, мұнай алу екі есе артты. Тек осы айда кен орнынан шамамен 2 миллион баррель қара алтын бұрғыланбақ. Былтыр мұнай экспорттаушы елдер күніне 32,5 миллион баррельден артық қара алтын бұрғыламаймыз деп келіскен. Бұл ұсыныстың баяулап, сұраныстың артып, бағаның өсуіне әкелуі тез. Бірақ жылдар бойы соғыстан сансыраған Ливияға өндірісті қысқартпауға рұқсат берілді. Есесіне мұнай бағасының түсуі долларға оң әсер етті. Америка төл ақшасының өзге халықаралық валюталарға шаққандағы құны өсіп, 14 жылдан бергі рекордты жаңартты деп жазады Bloomberg агенттігі. Мәселен, евро әлсіреп шамамен 1%-ға арзандай түскен. Сарапшылардың айтуынша, Европа одағының ортақ валютасы алдағы уақытта да құлдырап, доллармен теңесіп қалуы да ғажап емес. Ал Жапон ақшасы иена 0,16% жоғалтқан. Доллардың нығаю теңгенің де әлсіреуіне әкелді. Соңғы саудада бір ақш доллары 334 теңгеден асты. 2020 жылдан бастап банктегі есеп шоттарда табыс декларациясында көрсетілуі тиіс. Мұны мемлекеттік кіріс комитетінің өкілдері хабарлап отыр. Яғни 3 жылдан кейін жеке меншігіңіздегі ақша, жылжымайтын мүлік, көлік, құнды қағаз тіпті кімге қарыз екеніңізде назарға алынады. Бірақ қаржы Қазақстан банктерінде жатса, ондағы соманың нақты қанша екенін жазбауға болады. Тек есеп шоттың барын көрсету жеткілікті. Есіңізде болса, бастапқыда декларациялауды 2017 жылы екі кезеңмен жүргізу жоспарланған. Алайда кейін халықтың кірісін жаппай есептеу жүйесіне көшу 2020 жылға қалдырылды.